Қайырлы күн. ТДК 42 телеарнасында күндізгі ақпараттар қызметі. Студияда Айдана Мәуленқызы. Петиция арқылы өз наразылығын білдіруге мүмкіндік бар, бірақ қол жинап, қандай да бір әкімнің немесе министрдің қызметінен кетуіне әсер ете алмайсыз. Сенат қоғамдық бақылау туралы заң жобасын мақұлдады. Құжатқа сай 50 мыңнан аса дауыс жинаған азаматтық өтініштер үкімет деңгейінде қаралатын болады. Толығырақ тілші тарқатады. Петиция дегеніміз билікке жіберілген жазбаша түрдегі ұжымдық өтініш. Қоғам қандай да бір шешімдермен келіспеген жағдайда өз наразылығын петиция арқылы білдіреді. Парламент сенаты қоғамдық бақылау туралы заң жобасын екі оқылымда мақылдады. Құжатқа сай 50 мыңнан аса адам дауыс жинаған азаматтық өтініштер үкімет деңгейінде қаралатын болады. Сонымен қатар өтінішті міндетті түрде қарау үшін дауыс беруші шегі белгіленді. 50 мың адам тұратын аудан деңгейінде 2,5 мың дауыс басқа жағдайда халықтың 5%-нан кем болмауы керек. Және мына петиция арнайы уәкілетті мемлекеттік орган белгілеген ашық интернет ресурстарға орналастырылады. Және сол бойынша азаматтар өздерінің осы петицияға байланысты қоғамдық пікірлерін білдіріп, үндерін қосуға толық құқылары болады. Сенатор Рүстемовтің айтуынша, қоғам петиция арқылы басқару нысанын өзгерту, елдің әкімшілік аумақтық құрылымы мен шекаралары, сот төрелігі, рақымшылық, ұлттық қауіпсіздік сияқты мәселелер бойынша өтініштер бере алмайды. Қазақстандықтар үшін петиция арқылы шағымдануға шектеу қойылған тұстар баршылық. Мысалы, қоғам қандай да бір әкім мен министрдің жұмысына көңілі толмаса, петиция арқылы оның қызметінен кетуіне әсер ете алмайды. Согласно национальному законодательству, конституционным законам, это конституционное нарушение конституционного строя, нарушение. Бұл мәселелер заңда анық көрсетілген. Қарсы петиция бере алмайды. Өйткені конституциялық заң бар. Президенттің, үкіметтің және парламенттің қос палатасының конституциялық құқықтары бар. Ал басқа жағдайларда ұсынуға болады. Бірақ президент, парламенттің қос палатасы және үкімет тағайындайтын лауазымдар бойынша петиция жасалмайды. Еске сала кетейік, ағымдағы жылдың шілде айында алматылықтар Алматы қаласының әкімі Ерболат Досаевқа қатысты петиция жариялаған-ды. Онда Досаевтың отставкаға кетуін талап етіп, әлеуметтік желіде петицияға қол қойғандардың саны бір аптаның ішінде 56 мыңнан астам адамға жетті. Алматылықтар қаладағы бітпейтін құрылыс пен жөндеуді қажет етпейтін жолдардың қайта-қайта қопарылуына, әкімнің халықпен кездесудегі дөрекі жауабына наразы болды. Алайда бұл петициядан еш нәтиже шықпады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Аймақтық бұқаралық ақпарат құралдарды қолдау, мемлекеттік арналар мен баспаларға бөлінетін бюджет қаражат көлемі. Неге мемлекет бұқаралық ақпарат құралдарын өзіне тәуелді қылғысы келеді? Осы және өзге де мәселелер Астана Медиа Уик жиынында талқыланды. Журналистер қауымы бас қосатын бұл жиын жылда өтеді. Мұнда мемлекеттік және тәуелсіз бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері жиналған. Ендігі 7-ші жылы өтіп отырған медиа жиынға шетелдік қазақстандық медиа менеджерлер 20 республикалық телеарна өкілі қатысып жатыр. Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің айтуынша, мемлекеттік ақпараттық тапсырыс бәсекелестікті жояды. Саяси тақырыптарды қозғауға, билікті сынауға, өткір материалдарды беруге тежеу болады. Бүгінде Қазақстанда мемлекеттік ақпараттық тапсырысқа жылына 50 миллиард теңге бөлінеді. Осылайша елдегі жарнама нарығынан асып отыр. Хабар Қазақстан арналарына қазынадан қомақты қаржы бөлінеді. Егемен Қазақстан, Қазправда газеттері де мемлекеттің қолдауынан құралақан емес. Жыл сайын 10 шақты бақ ешбір конкурссыз мемлекеттік тапсырыс алады. Нәтижесінде телеарналарға сұраныс аз болса да, оған бөлінетін мемлекеттік қаржы өсе береді. Сарапшылардың айтуынша, мемлекеттік баққа миллиардтар тоқтаусыз беріліп жатқанда, аймақтық арналар өлместің күнін кешіп жатыр. Государственные каналы, они, можно сказать, купаются в бюджетных деньгах. Мемлекеттік арналар бюджеттің ақшасына шомылып жатыр, оларға тоқтаусыз қаржы құйылуда. Бірақ олар оны толық игеріп жатқан жоқ, ал бұл орайда аймақтық телеарналар өлместің күнін кешіп жатыр. Оларға онсыз да оңай емес, бюджетті қаржыландыру жеткіліксіз. Егер аймақтарды дамытуымыз керек десек, аймақтық баққа да қолдауды күшейту керек. Егер мемлекет қазақстандықтарға атқарған істері мен қабылданған заңдары жайында түсіндіру жұмыстарын жеткізгісі келсе, ондай материалдар халық көретін бұқаралық ақпарат құралдарында көрсетілуі керек, дейді сарапшылар. Ал жылда миллиардтарды тоқтаусыз мемлекеттік арналарға ғана үлестіре беру салық төлеушілердің ақшасын далаға шашумен тең. Журналистер қауымы бас қосқан жиында аймақтық тәуелсіз бақтың жай күйіне көңіл бөлу керектігі айтылды. Себебі аймақтық арналар жарнамадан да мардымды табыс көрмейді. Өйткені оның көрсетілім аясы тар. Сарапшылардың бірі журналист Ерболат Мұхамеджанов аймақтық ТДК 42 телеарнасының мәселесін сөзге тиек етті. ТДК 42 Батыс Қазақстан облысында тіпті
КТК-дан да популярный дегі болот. Тіпті жақындағына президенттің мемлекеттік сыйлығын алды. Министерство представительдері, раз менде Кастеля радиоға кіретін тізім бойынша, республикаға таралу бойынша, ТДК 42-ні кіргізу керек деп ойлаймын. Қазір осы жерде мысалы министерствоның представительдері отыр. Соқтан ойлану керек. Себебі біз үкіметте көріп отырамыз ғой, қай журналистер мықты сұрақ қояды. ТДК-да мысалға әселім, сонымен қатар ана орыс тілді журналистеріңіз бар. Өте мықты сұрақтарды қояды үкімет басшылары. Тіпті КТК-дан да мықты сұрақ қояды деп отыр. Қалжың әрине бұл. Былай айтқан кезде бұндай өңірлік мықты телеканалдарды мен ойымша Кастеля радио әділетті түрде шығарып, бұлардың сұрап отырған сол да, мен түсінгенім бойынша, бұлар ақша басқа сұрап отырған жоқ ешқандай. Еске сала кетейік, 25 жылдық тарихы бар біздің телеарна, елордада өз өкілдігін ұстап отырған аймақтық арна. Оған қоса ТДК 42 телеарнасы батыс өңірін түгел қамтып, Атырау, Ақтау және Ақтөбе өңірлерінде де өз бөлімшелерін ашып алған. Қоғам белсенділері мен мамандардың пікірінше, бұқаралық ақпарат құралдарын жекешелендіру керек. Олар ақпарат құралдарының бір бөлігіне еркіндік берген жөн дейді. Алайда мемлекет мұндай шешімге бара ма? Оны айту қиын. Айтпақшы, масс-медиа бас қосқан форумның аймақтық бұқаралық ақпарат құралдарының мәселесіне қатысты жиында ақпарат министрлігінің өкілдері төбе көрсетпеді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Батыс қазақстан облысында ауылдасын өлтірген 30 жастағы тұрғын ұсталды. Полиция департаментінің мәліметінше оқиға 14 қыркүйек күні Бәйтерек ауданы Январцев ауылында болған. Күдікті 1972 және 1979 жылғы ауылдастарын жарақаттап, оқиға орнынан бой тасалаған. Жәбірленушілер ауруханаға жатқызылды, алайда 51 жастағы ер адам есін жия алмастан ауруханада көз жұмды. Ашық бас ми жарақатын алған 1979 жылғы тұрғын нейрохирургия бөлімшесінде жатыр. Жалпы жағдайы бір қалыпты болғанымен орташа ауыр дәрежеде. Аталған қылмысты жасады деген күдікпен Приорал полиция бөлімінің қызметкерлері 1993 жылы туған сол ауылдың тұрғынын анықтап қолға түсірді. Ұсталған азамат уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Елде құмар ойынның құрығына түсетіндер азаймай тұр. Жеңіл жолмен олжалы болғысы келетіндер мақсаттарына жетпегесін суицидке де бой алдырады. Статистикаға сенсе, қолдағы бар жиғаннан айрылған әр төртінші адам өз-өзінде қол жұмсайтын көрінеді. Ал арнайы орталық ашқан атыраулық азамат қыз келіншектерді лудоманиядан құтқаруға күш салып жатыр. Толығырақ тілші айтып берсін. Тимур Рамазановтың құмар ойынға деген қызығушылығы студент кезінде ашылған. Алғашында ермегеті 500 теңгеге бәс тіккен ол, уақыт өте ойынға ірі сома салатын болған. Бар жоғы 8 жылдың ішінде лудомания кесірінен жақындарынан жырақтап дос-жаранмен араласудан қалыпты. Бәрін кеш түсінсе де өзін қолға алып орталық ашуға бекінген. Ради интереса деген нәрсе бар, содан бас салып, өкінішке орай көптеген қаржылай проблема әкеліп соқтырды. Ол азарт, азарттың түбіне жеттім деуге де болады. Мақсатым қандай болды? Жеңіл ақша, ешкімнен ақша сұрамау, өзім көтерілу деген мақсатпен бар. Қатты қиналғаннан кейін көптеген адамдар менен алшақтап кетті. Алматыға 16 орталына бардым, сонда 3 айдай емделдім. Өте қиын процесс, ақшамен адамды сынаған деген. Жігері жасымаған азамат ашқан орталыққа күніне 10 шақты адам келеді екен. Басым бөлігі 30-35 жас аралығындағылар. Арасында әйелдер де бар көрінеді. Аптасына екі рет адамдармен қосылып, тренинг курстар жүргіземіз адамдарға. Көбісі негізі соңғы түбіне тірелген кезде келеді. Жалпы бұл дабыл қағарлықтай жағдай. Себебі әйел адам да, ер адам да бәрі ойының ішінде жүрген адамдар. Жалпы статистика сүйенсек, Қазақстанда 3767 суицид тіркелген екен. Қазақстанда құмар ойын ойнайтындардың статистикасы жүргізілмейді. Мұндай ақпарат алу қиын, бірақ осының салдарынан күніне орта есеппен 4 адам өз-өзіне қол жұмсайды. Бейресми дерек бойынша жылына 350 мың адам түрлі ойынға ақша салады. Нұрлыбек Бағыт, Эльмир Рахмешова, Айбек Байзақ, ТДК 42 телеарнасы, Атыраудан. Кәсіпкерлер қосымша құн салығының көтерілгеніне қарсы. Орал қаласында кәсіпкерлер палатасында жиналған жергілікті бизнес өкілдері мұндай қадам бағаның өсуіне әкеліп соқтырады. Сәйкесінше инфляцияны да арттырады деп отыр. Толығырақ алдағы сюжетте.
Қосымша құн салығын 12-16% көтеруді қазір ұлттық экономика министрлігі қарастыруда. Сонда республикалық бюджетке бір жылға 2 триллион теңгеге дейін кірістеді екен. Жауапты сала мамандары бұл ақшаны тікелей әлеуметтік маңызды шығындарға жұмсаймыз деп отыр. Бюджет кірістіретін толықтырудың бірден бір жолы осы. Жауаптылардың шешімі қазір бизнес өкілдері арасында қызу талқылануда. Көршілес мемлекеттерде небәрі 12%, Ресеймен салыстыру тіпті қисынға келмейді. Рубльдің құлдырауы салдарынан қазір жергілікті өнімге сұраныс азайып, қарапайым халық керісінше тағы өнімдерді таңдап жатырған көрінеді. Себебі ол жақтан келген өнімнің барлығы арзан, рубльдің төмендігіне байланысты. Сондықтан осы арада біз жаңағы шаруалар кішкене қиындыққа ұшырап жатыр. Мынау оның үстіне жығылғанға жұдырық деген бұл. Не істерін білмей жатқан ауылда тұрып жатқан ағайынның үстіне әкеліп жаңағыдай қосымша құн салығын өсіреміз деп жатырған. Бизнес үшін қосымша құн салығының мөлшерлемесін 12-16%-ға дейін арттыру тауар бағасының күрт көтерілуіне инфляцияға кеп соқтырады дейді палатаның өңірлік кеңесінің төрағасы Мұрат Жекібаев. Это носит стимулирующий характер. Қосымша құн салығының мөлшерлемесін өсіруге болмайды. Ашық жұмыс істеген кәсіпкерлер әрі қарай да ашық жұмыс істеуге мәжбүр болады. Ал көлеңкеде жұмыс істегендер сол жерде қалып қояды. Ортада тұрғандар сұр аймақты таңдайды. Осылайша президенттің шағын бизнестің орта бизнеске айналуына қатысты тапсырмасы орындалмай қалады. Мысалы, тамақтандыру орындарын алайық. Мейрамханалар көбілейден сапалы ет сатып алады. Қосымша құн салығы көбейсе, олар еттің бағасын көтереді. Сәйкесінше, тамақтандыру орындары да бағаны қымбаттатады. Міне тағы инфляция деген сөз. Сол себепті қосымша құн салығын өзгеріссіз қалдырған жөн. Жиында кәсіпкерлер қосымша құн салығын арттырудың еш қажеті жоқ екен, түптеп келгенде зардап шегетін қарапайым кәсіпкерлер екен де тілге тиек етті. Олардың айтуынша президенттің инвесторларды елге тартыңдар деген тапсырмасының орындалмай қалу қаупі бар. Себебі мынадай құн салығының мөлшерін көріп кәсіпкерлер ел аумағында жұмыс жасауға құлықсыздық танытатынын айтады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облыстық денсаулық сақтау басқармасының тапсырысы негізінде Батыс Қамқор қоғамдық бірлестігі туберкулез ауруына қарсы акция аясында белгілі мекен тұрағы жоқ адамдарға медициналық көмек көрсетіп қамқорлық жасады. Шара аясында 40-қа жуық кезбенің денсаулығы тексерілді. Батыс Қамқор бастамасымен бейімде орталығындағы 50-ден астам адамға ыстық тамақ пен қалың киімдер берілді. Жыл басынан бері бұл орталыққа 100-ден астам адам жеткізілген екен. Олардың арасында іздеуде жүргендері болса, қылмысқа қатысы бар жоғы тексеріліп, көмек көрсетіледі. Бірақ бір өкіншісі, шыға сала қайтадан кезбелікке салынып, қоғамға бейімделе алмайды дейді мамандар. Сондықтан оларға барынша көмек көрсетіліп тұрады. Әсіресе қатты суықта үсіп қалмас үшін полицейлер бәрін жинап орталыққа жеткізеді. В настоящее время у нас в центре проживает 37 человек. Мұндай шаралар жиі өткізіледі. Бұл акцияны мұқтаждарға арналған ас деп атаймыз. Бүгін тамақтан бөлек жылы киімдер, жамылғылар, қолғап, шұлық, аяқ киім әкелдік. Олардың өмірін түбегейлі өзгерте алмасақ та осындай қиын кезеңдерде қолдауға тырысамыз. Акциясында белгілі тұрақ жоқ тұлғалардың шашы алынып, таза киімдер берілді. Және бірқатар медициналық тексерулерден өткізілді. Мекеме былай жақсы, келген тамақ бәрі. 4 мезгіл тамақ беріп атыр, бәрі жақсы, төсек орын бәрі бар, жақсы несі, жақсы обеспечить етіп атыр. Өмірлік қиын жағдайда қалған адамдарды қайта әлеуметтендіру орталығының өз тәртібі бар. Тазалық пен тыныштықты сақтау, зиянды әдеттерден бас тарту, уақытында тамақтану, психологиялық қызметтің барлық түрін қабылдау міндет. Ал кешкі немесе күндізгі уақытта жұмыс істеп, ақша табудың барлық жағдайы жасалған. Қалған уақытта орталық қызметтен бас тарту туралы өтініш толтырып шыға беруге болады. Ал көмекті қажет еткендер психологиялық әңгімелесуден кейін ғана орталық қызметін ала алады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Ақтөбе облысында жүздеген ерікті табиғатты бақылайды. Экомәдениет қозғалысының өзендерді, ормандарды тазарту, ағаш егу, қоқыстарды сұрыптау іс-шаралары қала тұрғындары арасында кең қолдау тапты. Жастарға арналған жоба қарқынды белең алуда. Экологияны таза сақтауды мақсат тұтқан еріктілердің белсенділігі арта түсуде. Ақтөбеде экомәдениет қозғалысының белсенділері өздерінің құрылған күнін атап өтуде. Қазір бұл тату ұжымда 300-ден астам мектеп оқушылары мен студенттер бар. Жоба табиғатты сақтағысы келетін таза және жасыл қалада өмір сүруді армандайтындардың барлығын біріктірді. Темірлан Жолдыбай қозғалыс жетекшілерінің бірі, ол 11-ші сынып оқиды. Негізі еріктілік бұл патриотизм, отансүйгіштік десеңіз болады, себебі әр ерікті өз қалауымен, өз еркімен кіргендер, әр ерікті өз отаным, Қазақстаным деп патриоттар. Сол себепті қоқысты үйде сұрыптау өте оңай, ол өте оңай қиын нәрсе емес.
Әр еріктіміз, ол жас балдар, 15-18 жас аралығындағы жас балдар, әрқайсысы үйде сұрыптайды. Ең бастысы, оңай ол сұрыптадан бастау, ең оңай тәсілі сол экомәдениетті қарасақ, экомәдениетті қалыптастыру. Бұнда еріктілерге арналған түрлі қызметтер бар. Мысалы, сіз өсімдіктер мен жануарлар өмірін сақтаумен айналыса аласыз, қала тазалығы мен қоршаған ортаның жағдайын қадағалай аласыз, немесе саяхаттауға және туристер үшін экологиялық соқпақ салуға болады. Қазір уақытта 255 ерікті бар тобымызда, бірақ бізде әрқайсы мен ерікті болым келеді деп кіре алмайды. Бізде арнайы анкета бар, соны толтырғаннан кейін администрация қарайды сұрақтарына, жауаптарына. Балалар өзендерді қоқыстан тазарту, ағаш отырғызу акцияларына қатысады. Белгілі аймақтың эко-кенешісі, депутат және блогер Айман Сексенова жас волонтерларға өз идеяларына насихаттауға көмектеседі. Оның айтуынша, қазір халықты экологиялық ағарту маңызды, яғни адамдар қалдықтарды басқарудың қолданыстағы принциптерін білуі керек. Проблема с вывозом ТБО, да, проблема с тұрмыстық қатты қалдықты шығару проблемалары, қоғамдық орын ластану мәселесі, бұл ең алдымен экологиялық мәдениет жүйесін енгізудегі кемшілік. Бұл кемшіліктерді жоюға неге балалар, жасөспірімдер атсалысуы керек? Өйткені өскелең ұрпақ олардың өміріне кейбір жаңа әдеттерді енгізу оңайырақ. Балалар әртүрлі жаңалықтарға көбірек бейім, олар орасан зор қуат пен күшке ие және балалар мүмкіндігінше инвестициялауға дайын. Бүгінгі таңда экобелсенділік қандай да бір сәнді трендтеріне құрмет көрсету емес, табиғатымызды сақтауға мүмкіндік беретін шұғыл қажеттілік, өмірлік ұстаным. Жыл сайын қоршаған ортаны қорғауға өз еркімен көмектесіп, оның жағдайына қамқорлық жасайтындар көбейіп келеді. Қозғалыс белсенділері қаланы түрлендіріп көркейтуге ниет білдірді. Қанқас Бесенғалиқыз, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден. Оралда бадминтоннан 2002 жылы туған және одан кіші жастағы спортшылар арасында Қазақстан Республикасының чемпионаты өтуде. Бұқаралық спортты дамыту мен бадминтонды кеңінен насихаттау, спортшылардың кәсіби шеберлігін көтеру шараның басты мақсаты. Аталған ел біріншілігі 19 және 24 қыркүйек аралығында өтіп жатыр. Бадминтон Қазақстанда өткен ғасырдың 60-шы жылдары қанат жайды. Ал аталған спорт түрі ресми түрде 1992 жылы Барселона ойындарынан бастап олимпиада бағдарламасына енген. Негізінен Азия елдері арасында үлкен танымалдыққа ие бадминтонға бүгінде бүкіл әлем қызығушылық танытуда. Әсіресе соңғы 20 жылда спорттың бұл түрі қарқынды дамып келеді. Қаламызда өтіп жатырған чемпионатқа жалпы есебі 100 спортшы қатысуда. Олардың арасында халықаралық спорт шеберлері, жасөспірімдер олимпиадасының қатысушылары бар. Бүгінгі ойлап жатқан жердің артын намысын қорғаймын. Мен Қазақстан Республикасының чемпионы және жүлдегері атанам және орталық чемпионат Азияның жүлдегері болып саналамын. Бүгін Орал қаласында бадминтоннан Қазақстан Республикасының чемпионаты өтуде. Бұл чемпионатқа Алматы, Шымкент қалаларынан, сондай-ақ Қостанай, Қарағанды, Түркістан және Батыс Қазақстан облыстарынан 100-ге жуық спортшы қатысып жатыр. Теннис, сквош, бадминтон секілді ракеткалы ойындар адамның жүрек жұмысын жақсартып, өкпе мен бұлшықеттің белсенді жұмыс істеуін қамтамасыз етеді. Бұл спорт түрлері басқа ойындарға қарағанда жүрек қан тамырлары ауруларынан туындайтын өлім қаупін 56%-ға төмендеткен. Ракеткалы ойындар физикалық тұрғыдан ғана емес, психологиялық жағынан да денсаулыққа өте пайдалы, дейді мамандар. Спортшыларды Беларусия елінен келген мықты жаттықтырушылар сынауда. Маман ретінде айтары болсам, бадминтонның тамыды елдері арасындағы жағдайы сәлде болса түзеліп келеді. Бұрынғы мен салыстырғанда біраз алға бастық деп ойлаймын. Халық арасында бадминтонға қызығушылық артып келеді. Оны біздің спорт үйірмесіне жазылғысы келетін балаларға қарап байқауға болады. Қатысушыларды чемпионаттың басталуымен құттықтаймын. Біз барлығын әділ бағалайтын боламыз. Ең мықты спортшы жеңсін. Ағымдағы жылдың қараша айында Польшада бадминтоннан халықаралық турнир өтеді. Ал келесі жылы халықаралық жарысқа қатысушыларды Орал қаласы қабылдайтын болады. Айдана Каримова, Нұрлан Кунаш, Фасылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Қадірмен телекөрермен, бүгінге келтіскен ақпараттар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпаратты ТДК 42 телеарнасының ресми сайтынан немесе әлеуметтік желілердегі парақшалардан біле аласыздар. Эфирде амандықта жүздескенше. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан.